Мә, біз Қытайдан келдік қой, бұның ішінде күшті заттар бар, соңына дейін қара видеоның. Ой, дуалдан дуал қалмады, мынаның қызы бүкіл жерімізге сызып тастады ғой тегі. Мә, барлық ата аналардың проблемасы шығар, иә, осындай дуалға балдарыңыз сызып тастай беретін болса. Сен дуалдың бетін құртылмасын деп осындай күшті зат алдырды ғой мамасы. Осы затты міндетті түрде алып беріңіздер. Бұл бізде арнайы балаларға арналған планшет. Бұның ешқандай зияны жоқ, өзінің ручкасы бар. Балдарыңыз осы досканың үстіне ручкасымен сызатын болса, өзінің арнайы кнопкасы бар өшіріп тастайтын, сонымен өшіріп тастап отырасыздар. Ал ручкасы дуалға, дәптерге, бір жерге сызылады, жағылады деп уайымдамасаңыздар да болады, өйткені бұның ручкасы еш жерге жазылмайды. Менде екі қызым бар, екінші қызыма да тоже осындай заказ бердім, екеуі таласып қалмасын деп. Сіздер де, ата аналар, заказ берсеңіздер болады. Бағасы 2,5 теңге, кез келген қалаға доставка бар. Барлық дуал сызатын балдарға керек екен, ата аналар, алып беріңдер осындай. Қараңыздар, балдарыңыз осылай өзімен өзі ойнап, өшіретінін өшіріп, жаңалап досканың үстіне новыйдан сызып отыра беретін болады.